Аида. Ай, боқта. Боққа тұқ. Қуасың ба? Аузың жапшы. Все, Аруна. Давай. Енді боққа тұқ. Арунаның дым күнәсі жоқ, барлығын сен істегенсің, иә? Иә? Сен бардың үйіне. Мен көтімді қысып отырмын ерде. Ал сен не істеп жатсың? Нұрдәулет, мына мен Еркек сияқты бүйтіп қоймадың сөйтіп. Мен саған өтірік істеп жатсың деп айтқан жоқпын. Қуасың ба? Ей, мал, сен қуасың ба? Мал емеспін мен. Сен мал болып тұрсың дәл қазір. Малдың тірлігін істеп тұрсың. Не мыналар? Мен сен ұстап отырғыздым бүйтіп. Не мыналар? Сен үйтіп ұрмайын деп маған сөз бердің ғой, Нұрдәулет. Мен қолымды Далбойып емеспін мен, кішкентай бала сияқты бүйтіп отыратын. Сен мені тоқтатпасаң, кім тоқтатады? Далбойып. Мен жақта боқтама маған. Боқтаймын. Сен далбойыптың тірлігін істеп отырсың өйткені. Мен далбойыппын ба саған? Далбойыпсың. Дәл қазір далбойыптың тірлігін істеп отырсың. А не үшін келіп еркек сияқты просто құшақтап қоймайсың? Өтірік істеп жатсың, қолың ауырған жоқ, үйттің бүйттің деп. Сенің көзіңше мен өтірік істейді екенмін, я барлығы менің ауырғаным өтірік, сенің ауырғаның өтірік емес. Саған қарап мен дәрі кеп